Ассалаумағалейкум достар, қалай жағдайлар? Сіздермен бірге бұл мен Фф-ның патшасы және менің қасымда Ботақан. Ассалаумағалейкум достар, қалайсыңдар? Достар, бізді сағынып қалдыңдар ма? Йоу, достар, бүгін біз Епоқ екеуміз құпия жерлерде тығылып алып, крисовать етіп, топ бір алатын боламыз, достар. Епоқ, көрдің бе, мен экспертпін ғой. Дұрыстап ойнайық, мен грандмастер болып тұрмын, шамалы түсіп қалмайды. Епоқ, сен крисовать етуді айырасың ғой, тышқан ғой сенің екінші атың. Сондықтан, достар, сондықтан бүгін топ бір біздікі, достар. Айбай, дойшы, көрдің бе, аналар мені қорқып тұр уже. Епоқ неге, Епоқ неге арыстан мен тышқанды бір торға қамап қойған? Айбай, өзің тышқан екенін мойындап тұрғаныңа рахмет. Көрдің ба, арыстан дауысын шығарып жатырмын. Крисовать ету болса сәл шеттен бастайық. Мен зор крисовать ететін жер беремін, Епоқ, Епоқ, Епоқ. Жүрсін, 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 қазір көрсем. Епоқ, ана білесің ба, есек арба бар ғой. Есек арбаның арбасына тығылып жатып аламыз. Тентексің ба, ол жерге адам келеді ғой. Жоқ, келсе де ше, енді күтіп аламыз ғой, тығылып жатып, түсіндің ба? Не деген тактика. Көрдің ба, Епоқ? Ойластырып қойдым ғой барлығын. Тигр, тигр, тигр. Епоқ, алдында білесің ба, есек арбаның лутымен топ бір деген кезде ойластырып қойдым ғой, мә, осылай жерге тығылып топ бір алсаң қалай болады екен деп ше. Біліп тұр екенсің, біліп тұр. Болмаса бір лутать етіп алайық онда, ә? Примерно ойлайды ғой десек, ә? Сен сәл лут берсеші, еба, менде менде лут жоқ. Қарап отыр, Епоқ. Менің сәл абыройым. Қайда? Гаражда. Біреу жүгіріп жүр. А, не, не. Сен авигің шығып тұр, авигің шығып тұр. Авигім есектің көтіне кіріп кетті ғой. Сәл тығып қой, мына МК-ні. Авигің сәл. Мен саған бір ару жіберіп қойшы. Так, саған, саған, саған. Авиг десе сен МК берейінші. Келе жатқан кезде айт, ә? Гараж. Ана жүр. Келе жатыр, келе жатыр. Қазір 3 деген атамыз, ә? 1. А жоқ, до конца отырамыз. Күт, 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 досик, күтейік, күтейік. Дайынсың ба? 1, 2, 3. Досик! Лутать етіп ал, лутать етіп ал. Досик, Досик, мынаны қара, мынау, мына есекті шығарып, юмпи тауып берді маған. Керемет, керемет, керемет. Тығыл, тығыл, қайтадан, Епоқ, тығыл. Досик, анау көті түсіп кетті. Ема, шошып кеткен шығар. Бұтына жіберіп қойған шығар, Епоқ, айтшы. Жаман крисовать етіп отыр, иә. Жаман істедік, жаман істедік. Милдан тағы біреулер келетін сияқты. Соған Милдан келіп қалу керек негізі. Ема, сұмдық істеді. Ойлашы, Епоқ, мына есек жүріп кетсе. Досик, ойлашы, ананың досы ананы тірілтіп, ана үстімізге юмпен түсіп, екеумізді қырып тастаса. Ем, ананы айнарай. Жаман крисовать. Ешкім. Келетін шығар, Милда лутать етіп жүрген шығар біреулер. Келіп қалу керек негізі. Не істеу керек ана ше, бетонкаға. Бетонканың дивандардың ше. Иә, иә, сосын пиктағы білесің ба, екінші қабатқа шығып кетуге болады. Иә, иә. Өлтеміз ғой. Крисовать етуді қатырамыз, е. Әзірге тыныш. Ешкім жоқ па? Әзірге тыныш болып тұр енді шамалы. Жаңағы жаным аяп кеттім, оның не жазығы бар еді осы. Лутать етіп жүр ғой негізі. Біреулер келеді ғой, жыбы Милдан. Келеді, келеді, келеді Милдан. Анау келеді, анау. Келеді, Досик. Тоқта, атпаймыз, атпаймыз. Соңына дейін отырайық, соңына дейін отыра берейік. Мен юмпен адам ғой, упорға келсе адам. Мұны біріншісін Досик оң жақтан 1 2 3 адамыз, ғой мына. 1 2 3. 1 2 3 адам соқты, кесін. Күт, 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 күт. Лутать етіп тұрсын, лутать етіп тұрсын. Дайынсың ба? Тоқта, тоқта, екіні тимей етесің. 1 2 3. 2 3. Но! Тимейтік Аш, аш! Мә! Саған! Ема! Не деген тактика? Не деген тактика? Епоқ! Байғас, лутать етіп отырып, қалай көрмейді? Сол ғой! Юмп, сен алып кетіпсің қолымда. Епоқ, авик, авик тастадым, авик саған подарок, Епоқ. Болды, болды. Епоқ, авик подарка. Туған құтты болсын, Епоқ. Патрон бар ма? Епоқ, азық-түлік дүкенінен патрон алып алайын қазір. Епоқ! Болды, крисовать ететін келесі жерге кеттік. Ема, осы жер ұнап қалды маған. Болды енді, Милдан келмейді адамдар. Сол Милды. Ема. Милдың атамандары ғой ана екеуі жаңа. Милды тазалап келе жатқан ғой. Милды тазалап келе жатқанда біз күтіп алдық қой. Сюрприз, сюрприз, ағаң оралды деп қоясың. Ема, сұмдық айырып тастады анау екеуін. Крысалар сияқты жүрейік те, крысалар сияқты отырып, отырып. Отырып кіре салар сияқты. Салар сияқты ма? Е, сен отырмай ақ қойшы, сен и так кіре салсың ғой. Қайдағы крыса, мен арыстанмын, ашуландырма. Епоқ, мына жердегі крысовать ететін білесің, мына жердегі, қарасай. Е, давай, осы жерде, давай. Кеттік па, осы жерде? Бүйтіп жат, бүйтіп жат. Аяғыңды тығып жат, өйсіп. Көрдің бе? Е, давай сен мына жағына жат, мен мына жағына жатайын. Оны білгенде жасыл түсті киіп алып ше, досик. Е, болмаса ше. Епоқ, тоқта, тоқта, тексерейік, тексерейік. Сен мына жерде жатасың да, мен мысалы мына жерден келе жатырмын. Келе жатырмын, най, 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 най. Йо, көрінбейсің, епоқ, шынымен. Жаман көрінбейсің. Тірей ме? Жаман көрінбейсің, тұрып зажимать етіп тұрсың. Епоқ, сен мына жерде. Ей, бетон жақта біреу жүр, кеттік. Барып қайтайық. Е, жоқ, біз крыса екенбіз ғой. Біз тығылып отыруымыз керек. Жоқ, жоқ, қара, қара, досик, қара, үстеміз, қара. Қара, досик, тактика турнир ойнаған ғой, досик, қарасай. Сен міне, қара. Қане? Ойбай, масқара, масқара. Е, шак, шак, тез мін. Шак. Міндім. Өтірік атайық, өтірік атайық, өтірік атайық, кеттік. Тыныш, тыныш, кел, кел, шак, шак. Ей! Келе жатыр, келе жатыр, келе жатыр. Кеттік, 1, 2, 3, секіреміз! Ей, граната атып мынау! Ойбай! Мә саған, нок, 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 епоқ. Қарап қалсам, граната атып тұр ғой. Е, ана граната жарылмай ма? Әлі шық, шық, шық деп тұр. Сол ғой. Е, он мынау да шошып кетті ғой. Масқара крысовать етіп жатыр, не болса да, иә. Е, сұмдық істеп жатыр, сұмдық. Слокта крысовать етеміз, а? Досик, или досик фабрика ма? Фабрика. Е, ана жерге крысовать етейік та, білесің ма, алдында. Істедік қой фабрикада. Е, бірақ арттан атса жаман болады да ол, бірақ. Най, най, най. Ана, мына, астына машина. 2 машина! Мә, 150 бердім. Нок, нок, нок. Нок. Досы қайда? Досы сатып кетті ма, не істеді? 2 адам. Нок. Хорош. А, стенка, стенка. Епоқ, стенка. Оны да көтеріп жатыр. Біздің епоқ тышқан, біздің епоқ тышқан. Зона фабрика, клоктауға кеттік, клоктауға. Епоқ. 165 екеуіне де. Епоқ, сен алаңдап тұр, мен қаша берейін, ә? Мә, нок біреу. Қорыш, қорыш. Қаша бер, қаша бер, епоқ, қаша бер. Кете бер, кете бер. Авикпен бастадым, ше, жағып жібердім. Епоқ, қай жерде крысовать етеміз? Клоктауырда. Епоқ, қай жерде не істедің? Мен барып. Тәш кеттік, бе. По-любому, досик, осылар келеді ғой, келмейді емес. Бүйтіп кішкене ана жерге, бүйтіп ескертіп қояйын да оларға. Е, опасныймыз деп, бе. А, ойлаңдар, бізбен ойнамаңдар деп қойын. Нок, нок берсең, ә, біреу. Шақ, шақ, шақ. Отырып, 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 отырып. Епоқ, крысовать ет, крысовать ет. Епоқ, отыр, отыр, отыр. Крысовать ет. Біреу жүр. Екінші қабатта, екінші қабатта, епоқ. Досик, артта біреу сәл глушакпен атып жатыр ау. Епоқ, екінші қабатта жүрсей. Досик. Тыныш, тыныш, екінші қабатта. Епоқ, мына жерге буст істейміз. Стенка қойшы өзің, әдемілеп стенка қойшы. Керек емес, керек емес. Мініп кетеміз ғой, епоқ. Ей. Давай. Қара, досик. Сосын тұрып қаласың бірден, ә? Тұрып қал. Делай. Делай, досымжан. Делай его! Екінші, үшінші қабатта ол. Ойбай, ат болып қалды ғой. Епоқ, үшінші қабатта кел. Кет, кет. Мынау, достар, мына сәтті видеоны монтаждап отырып байқадым. Үшінші қабатта қарсыласымыз гранатаны дұрыс лақтырмай, өзінің отқан, тығылып отқан бөлмесіне лақтырып алып, стенка қойып қалып, шығатын жер таппай, сөйтіп сол гранатасына өзі жарылып кетіпті. Ал біз оны тығылып отыр деп ойлаппыз. Біз не стенка қойып қойған кеттік. Мынау сәл қорқақ па? Е, давай, ар жақ. Ойбай! Астыда адам. Ойбай! Епоқ, құтқар! Нок, нок! Құтқар, епоқ, астым! Үшінші қабатта біреу бар. Үшінші қабатта біреу бар. Епоқ, жүрші, раш етіп кетейікші, жүрші соны. Кеттікші, осы емес пе да жаңадан бері. Хоп деп обманка істей береміз. Ей! Ей, өліп қапты. Өліп қапты. Ойбой, жаным ау. Ботақаным ау. Кім дейді саған, балам ау? Епоқ, қарасай не деген крысовать ететін жер. Жерге ма не? Давай, давай. Епоқ, сен ана артына отырып алсай, ана артына отырып алсай. Ей, емак. Адам. Досик, тыныш, жай жат, жай. Сен көрінесің. Сен ойлашы, анау да жатып біздің басымызға атып тастаса. Астыдан. Келе жатыр. Тыныш, тыныш, тыныш. Бірінші қабатта жүр, епоқ. Епоқ, сен көрінесің. Ей, Мака, қозғалсам шай кесіледі де, адам дейді анау. Досик, ойлашы, сен мылтың ан жаққа шығып тұрса. Ей, ема, зонадамыз ба біз? Зонадамыз. Ей, келеді ғой, Досик. Банг, банг. Ей. Келмейтін сияқты, қашып кетті жайлап. Мына мен. Ей, жат жай, жат. Мына мен шығып кетейік. Досик, көреді бізді олар. 10 секунд. Кеттік. Епоқ, секір. Сен тентексің бе, ей? Зонадамыз ғой біз и так. Зонада емеспіз, қарасай. Зонада едік. Қарасай зонаны. А, көрдім. Мә саған. Хорош. Біреу отыр ғой, кір сауат етіп, Епоқ сен сияқты. Епоқ. Епоқ, 4 адам. Нок, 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 біреу. Епоқ, сен алаңдап тұр, мен қастарына баратырмын. Мен біреуді құлатып тастағам. Епоқ, алаңдап тұр. Ойбай, мен қасымда адам. А, Епоқ! Мама. Епоқ, көмектес. Нок, бес. Епоқ! Қасымда 1040 адам. Епоқ! Қысылып атым, тыныш. Епоқ, немді сен капсылдап берші тез. Күтші, Досик, қысылып атырмын. Ана екі ташкаларды құлатам ке. 165 екеуі де. Нок, нок, құлады. Көмектес! Нок! Көмектес, Епоқ! Епоқ, көмектес! Криса досым. Келатыр. Мә! Криса болып топ алуы мүмкін екен, достар. Май, енді сен крисасың. Епоқ криса патшасы. Мә, криса патшасы мен болып қалдым ғой. 5 килл екен ғой менде, көбейген сайын.